Баршаңызға қайырлы күн достар. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді болып шығатын мега шоколадты пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, міндетті түрде жасап көріңіз. Ең алдымен жұмыртқаға қантты қосып, 4-5 минутта миксерлейміз. Біздің жұмыртқалы массамыз ағарып және де көлемі 2 еселенуі қажет. Миксердің жай жылдамдығынан бастаймыз. 1-2 минуттан кейін қатты жылдамдыққа ауыстырып отырамыз. Енді жұмыртқалы массаға сүтті бөлме температурасындағы сары майды қосып, тағы да 1 келкі масса болғанша миксерлеп аламыз. Құрғақ заттарды бөлек ыдыста араластырып аламыз. Ол үшін ситада ұнды, жүгері крахмалын, какаоны және қопсқышты қасықпен бір араластырып аламыз. Егер де сізде жүгері крахмалы болмаса, оның орнына ұнды пайдалансаңыз болады. Енді осы жұмыртқалы массаға құрғақ заттарымызды қосамыз. Бәрін бірден қоспаймыз. Әдеттегідей 2 бөлікке бөліп қосамыз. Алдымен жартысын қосып, бір миксерлеп аламыз. Сонан соң қалғанын қосып, тағы да 1 келкі масса болғанша миксерлейміз. Біздің пирогымыздың қамыры дайын. Осындай кішкене қоюға жақын болып шығуы қажет. Енді осы қамырды пергамент қағаз төселген формамызға құямыз. Менің формамның диаметрі 22 см. Біздің бисквитімізді алдын ала қызып тұрған пеште 160 градуста 30-35 минут пісіріп аламыз. Біздің пирогымыз дайын. Осындай болып көтерілуі қажет. Ал оның таза піскендігін таяқша шпажка арқылы тексерсеңіз болады. Шпажка құрғақ болып шығуы қажет. Енді кішкене суыған бисквитті формасынан шығарамыз. Толықтай суығаннан кейін әсемдейтін боламыз. Пирогты толықтай суығаннан кейін осылай шоколадты ганашпен әсемдедім. Шоколадты ганаштың рецептісін астындағы описание қалдырамын. Ол жерде 2 түрлі рецепт болады. Соның ішіндегі өзіңізге ұнағанын және де өзіңіз қалағанын таңдап, осылай әсемдесеңіз болады. Біздің пирогымыз осындай жұп-жұмсақ және де дәмді болып шығады. Бұл пирог біздің үйдің сүйікті пирогтарының бірі. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Егер де сізге рецепт ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған әйгерім. Алда талай көптеген рецепттер болады.